Шымкенттік ерекше жандар шахматтан өзара бәсекеге түсті. Аталмыш турнирге жалпы саны 20-ға жуық мүмкіндігі шектеулі жан қатысып, 15 минут көлемінде ойын ойнады. Айта кетейік, іс-шара барысында алдымен қаланың көрнекті жерлеріне экскурсия ұйымдастырылған еді. А бүгінгі күнде екі шарадан тұратын күн болды бізде. Бірінші шарамыз ол экскурсиядан басталды. Қаламызда Шымқала этноауылдан бастап, алғашқы картамыз, яғни 100-ге жуық ерекше жандар қатысты. Одан кейін оларды Бәйдібек алаңына апардық. Этноауылда олар жалпы отар қалашық қалай пайда болғаны тарихымен таныса отырып, одан кейін түскізілістерді болды. Қазіргі таңда шахматтан жарыс болып жатыр. Аталмыш турнир Шымкент қалалық зағип жандарға арналған арнайы кітапханада өтті. 10 мыңнан аса тұрақты оқырманы бар кітапхана қорында 64 мыңнан аса кітап бар. Айта кетерлігі, мекемеде ерекше жандарға барлық жағдай жасалған. Қатысып отқан спортсмендеріміз бар. Осы біздің арнайы кітапхананың оқырмандары, жас ересектілері берді 35 жасқа дейін. Біздің оқырмандарымыз жан жақты азаматтар, зағип болса да көп нәрсеге қызығады. Арамызда біздің осы оқырмандарымызда судан жүзудің де чемпиондары бар. Мына шахматтан да талай-талай республикалық жарыстарға қатысып біздің Шымкент қаласының арнайы кітап оқырмандары жүлделі орындарды иемденіп жүрген жайы бар. Айта кетейік, өмірге құштар жандар шарасы 4 күнге созылады. Аталмыш іс-шара ерекше жандарға арналған кәсіпкерлік сабақтармен басталса, соңы есеп беру кешімен аяқталады. Қаладағы мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз орта қалыптастыру мақсатындағы осындай жобалар үздіксіз жүргізіліп келе жатқанын еске саламыз. Лаура Бабас, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.